бізге су берілген. Яғни H2O. Осы H2O-ның mR-ін табу керек, яғни молекулалық масса дейміз mR. Яғни mR-ін табу үшін біз 2-ні көбейтеміз 1-ге, яғни судың атомдық массасына қосамыз және 16-ға тең болады 18. Және өлшем бірлігіміз грамм бөлінген моль. Жауап шықты. Яғни бізде судың молекулалық массасы 18 грамм мольге тең. Ал атомдық масса болатын болса, жеке-жеке атомдар үшін айтылады. Мысалы, оттектің атомдық массасы 16-ға тең деп айтамыз, және сутектің атомдық массасы 1-ге тең деп айтамыз. Келесі есеп. Біздің екінші есебімізде, яғни осы берілген күрделі формула, глюкозаның формуласы берілген, яғни осы глюкозаның құрамындағы зат элементтердің массалық үлестерін анықтау керек. Яғни біздің құрамында массалық үлестері дегеніміз омега С, яғни көміртек, омега H және омега оттегі массалық үлестерін анықтаймыз. Яғни біз үшін ең қажетті формуласын жаза кетейін. N көбейту AR бөлінген mR көбейту 100%. Достар, біз осы формула бойынша есептейтін боламыз. Яғни бұл формула бойынша көріп тұрғандарыңыздай, бұл жердегі әр атомның N дегеніміз әр атомның индексі, AR дегеніміз бұл сол атомның AR, яғни атомдық массасы, mR дегеніміз жалпы берілген біздегі күрделі формуланың молекулалық массасы болып табылады. Ең алдымен mR-ін анықтап алатын боламыз. Яғни бізде mR глюкоза, яғни С6H12O6. Егер сіз жеке-жеке көбейтіп қосып отыратын болсаңыз, сізде 180 грамм бөлінген моль болады. Яғни 6-ны 12-ге көбейтесіз, қосасыз, 12-ні 1-ге көбейтесіз, қосу 6-ны 16-ға көбейтетін боласыз. Сол кезде бізде 180 грамм бөлінген моль шығады. Әрі қарай есебімізді шығаратын боламыз. Яғни бізге әр элементті табатын болсақ, бірінші көміртегі үшін бізде көріп отырғандарыңыздай N деп айтқан болатынбыз. Яғни N дегеніміз біз индексі. Яғни бізде С, яғни көміртектікні анықтау үшін индексі 6. Сондықтан да бірінші 6-ны жазамыз. Өйткені формула бойынша 6 көбейтілген. Әрине бұл жерде AR дегеніміз яғни көміртектің айыры 12-ге тең. 12 және де mR бізде, яғни жалпы формуланың массасы, яғни молекулалық массасы 180. Сол кезде бізде, яғни 0,4, оны 100-ге көбейтетін болсаңыз, сол кезде 40%. Яғни бізде көріп отырғандарыңыздай бірінші элемент, яғни глюкозаның құрамындағы С элементінің массалық үлесін таптық, яғни ол бізде көріп тұрғандарыңыздай 40%-ті берді. Әрі қарай шығаратын болсақ, сутек үшін. Сутек үшін 12. 12 көбейту 1 бөлінген 180. 6-да 7%. Және де бізге берілген соңғы элементіміз оттектің массалық үлесі. Оттек үшін формулада 6. N-нің орнына 6 көбейту 16 бөлінген 180. Тең болады бізде 53-те 3. Мінекей достар, көріп отқандарыңыздай бізде осындай жауаптар шықты. Яғни мінекейіміз 40%, 6-да 7% және оттектікі 53-те 3% көрсетті. Яғни бізде күрделі құрамды глюкозаның құрамындағы әр элементтің
атомдық массасы яғни бізге берілген глюкозаның құрамындағы элементтердің массалық үлестерін анықтау болатын. Және біз анықтап шықтық. Егер сіз есептің нәтижесін тексергіңіз келсе, онда осы үш мәнді қосатын болсаңыз, сізде 100% шығатын болады. Достар, егер осы видео сізге ұнаған болса, онда осы видеоға лайк басып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Келесі видеода кездескенше.